Иә, қымбатты көрермендер, бүгін біздің қонақжай студиямызға тағы да бір қызықты қонақтарымыз келіп жайғасты. Ендеше таныстыруға рұқсат етіңіздер. Нұрсұлтан қаласында өткен 40-шы республикалық конкурсында бірінші орын иегері САС колледжінің 3-ші курс студенттері Қылышбек Сынабай және Жұлдыз Тұрғанбек біздің студиямыздың қонақтары атанды. Қош келдіңіздер. Көңілдеріңіз қалай? Керемет. Қанеке, көңілдірек. Жалпы, жақында болған жеңістеріңіз құтты болсын деп айтқым келеді. Сол аталмыш сайыс жайында сұрай кетейін десек, бұл жарысқа сіздерден баста қай өңірден қатысты? Өңірден қатысты, қанша жанр бойынша өтті? Айта кетсеңіздер. Қылышбек. Негізі барлық өңірден қатысты. Қатысу сұры өте мақта керемет дайындалған. Енді соның ішінен дара болып шықтық деп ойлаймын. Бірінші орын алдың ғой. Қандай сезімде болдық? Өте керемет. Енді әке-шешенің, ұстаздың үмітін ақтаған деген сол шығар. Мүркеудің мақтаныш деген бір сезім келіп тұрған шығар сол сәттерде, иә? Иә, өте керемет. Бәрекелді, жалпы жарыс қандай деңгейде ұйымдастырылған толықтыра кетсеңіздер, республикалық сайыс байқау болғаннан кейін әр өңірден келіп жатады қатысушылар. Дегенмен де сіздер ол кісілермен танысып, тәжірибе алмасқан жайларыңыз бар шығар, иә? Сол турасында айта кетсеңіздер, өзге қатысушылар жайлы. Жұлдыз? Өзге қатысушылар жайлы айтатын болсам, ол жерде 27 адам қатысты, барлық өңірді қамтыған, барлығы да дәстүрлі әншілер. Мұқты дайындалып келген оларда. Жалпы, өздеріңіз таныстыңыздан ма өзге өмірдің қатысушыларымен? Жоқ әлде? Иә, танысып. Танысып, иә. Араласып. Араласып, иә. Жалпы, ол жерде қандай ән орындадыңыздар? Кімнің әнін орындадыңыздар? Өзі байқаудың шартына сәйкес. Халық әні, халық композитор әні, жаңа заман композитор әні, және де өзге мектептің әнін шырқау бізге сонда шарт қойылған. Сол шартқа қойылған әндерді өз орындадық. Айта кетсеңіздер, қайғы әндер екенін? Халық әні Япырай, Біржан Салдың Сырғақты әні, Кенжебек Өмісбектің Қарқаралы деген әні. Үш турда шырқалған әндер. Біз байқау екі турдан тұрды. Екі турда алты ән орындалды. Бұдан өзге қандай республикалық, немесе тағы өзге қандай сайыстарға, додаларға қатысқан екен сіздер, айта кетсеңіздер? Осы Шымкентте жас термешілер байқауында қатыстық, ол кезде де жүлдегер болғанбыз. Бәрекелді? Бірінші орын, үшінші орын, иә? Бәрекелді, құтты болсын. Десек те, мінекі сонау Нұрсұлтан қаласына барып, елордамызға барып, оңтүстік өңірінің атынан шыққаннан кейін үмітімізді ақтап, оралып отыр. Сіздерге көптен көп рахмет, тағы да жеңістеріңіз құтты болсын дегіміз келеді. Жалпы, қолқа салсақ, қалай қарайсың? Сол, менің де ән тыңдағым келіп отыр. Бүгін көрермендер де күтіп отырған болар. Осы сайысымыздан бір орындап кеткен әндеріңіздің біреуін шырқап берсеңіздер. Оңтүстіктің халық әні Шекерай деген әнін орындап берейін. Дай бәрекелді. Қос араба дегенде қос арбам ам. Салаңдайда қайтарда қос арбай Шекерай. Сіздер менен біздер бас қосқанда. Өлің айтып берейін ос арада ешекер ай. Салаңдаған дәурен өтпесін қалқан декер ай. Ашылады дауысым айтқан сайым. Сорғалатып көкейден жырдың айым шекер ай. Сөздің арқын түсінер кезікпе сайыр. Сөздің арқып жаманға не қылайын шекер ай. Салаңдаған дәуренің өтпесін қалқан бекер ай. Салаңдаған дәуренің өтпесін қалқан бекер ай.
бәрекелді. Керемет орындау. Да жұлдыз да жанында отырып, бос отырмай әдет болып қалған ау деймін. Олар, әй бәрекелді. Әй шатты. Жай жай ғана айтып қояды. Керемет орындау, құтты болсын. Десек те, жеңіске лайық орындаулардың бірі деп айтсақ та болады. Ал келесі кезекте жұлдыз өзіңіздің қазақтың қара домбырасын сүйреп келген екенсіз. Енді мен мынау жетісу жақтың тумасы Кенен Әзірбаев атамыздың бастауын орындап берейін. Қабыл алыңыз. Судан терің оңай ақынға, қара сөзден өлің оңай қалқыңа, адал қызмет етпесең сабырой, атақ шіркін келер оңай ақауай. Айтуса судан терің оңай ақынға, қара сөзден өлің оңай қалқыңа, адал қызмет етпесең сабырой, атақ шіркін келер оңай ақауай. Ай, бәрекелді. Қандай керемет орындау, жұлдыз, үлкен рахмет. Жалпы екеулеріңіз бірге домбырамен баянның үнін ұштастырып айтқан, бірінші екінші дауысқа бөлініп салған әндеріңіз бар ма еді? Қазіргі жоқ, бірақ болысықта сұлай айтамызды деген. Дуэт бол. Бәрекелді, керемет. Жалпы қазіргі таңда үшінші курс студенттерсіз, әлі бір жылдарыңыз бар. Алла жоспар қойып үлгердіңіздер ме? Бітіргеннен кейін есім қайда барам деген сияқты? Тағы да оқу жалғастырам деген секілді. Иә. Иә, сол Астанада сол деген. Өнер университетіне. Өнер университетіне деген үміт бар. Қандай мамандық? Дәстүрлі өнер. Керемет, ал сізде? Жұлдыз. Мен де сол дәстүрлі өнер. Дәстүрлі өнер. Екеуіңіз де таңдауыңыз шабытқа түсіп тұр ма? Иә. Айырылғыларыңыз келмейді ғой. Сол жерде ұстаздар шақырады. Иә, ұстаздар шақырады сол жерде. Сұрап қоймай жатқасын барамыз, әйтпесе өзіміз барымыз кебейді. Негізі өзіңіз баста ойлап жүргеміз. Десек те, ол әрбір баланың арманы ғой. Сонау ұлттық өнер университетінен ұстаздардың өздері сұратып шақыртып отса, иә. Демек осы дәстүрлі өнер мамандықтарыңызда осы өнерді әрмен қарай жетілдіргілеріңіз келеді ғой. Енді бұл бала кездегі арман бет дәстүрлі әнші болу? Жұлдыз. Мен бала кезде нені армандайтын едік? Мен бала кезде негізі күйші болғым келген. Бірақ та қазақтың бәрібір төлөнері болғандықтан қазақтың қара домбырасын арқалап ән шырқау деген. Мен кейіннен ән шырқадым өзім. Осы колледжге келіп. Демек басында ән шырқай алмайтын едіңіз, иә? Тек домбырада ойнайтын едіңіз. Білген жоқпын өлең айтатынымды. Бәрекелді. Міне қажырлы еңбектің арқасы. Ұстаздарыңыздың арқасы. Ұстаздарыңыздың арқасы, талаптың арқасы. Иә. Керемет. Осындай ынта болса, мен де бәлкім өлең айтатын шығармын бір күні. Сізде қалай келдіңіз бұл жолға? Дәстүрлі өнерге. Жалпы бала кезде нені армандадыңыз? Дәстүрлі әнші боламын деп армандамаған шығарсыз енді. Дәстүрлі әнші боламын деп ойламадым, бірақ өзім папам өзімнің термеші әнші, сол кісінің ән термелерін тыңдап өскеннен кейін сол жаққа бет қойдым. Ұядан не көрсең ұшқанда соны білесің дейді ғой.
әкеңізден дарыған талант бұл. Демек, қаннан берілген қасиет қой. Иә, бәрекелді. Екеулеріңізді, демек, келу жолдарыңыз өте қызық болған екен. Тағы да өзіңіз жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер болашақта, қандай арман деп айтайық, немесе мақсат, жоспар. Қандай байқаулар күтіп тұр деген секілді. Иә, айта кетсеңіздер. Осы айдың 24-іне Алматы қаласында олимпиада болады, соған дайындалып жатырмыз. Қандай олимпиада, толықтыра кетсеңіздер? Жәнібек Кәрменов атындағы колледждер аралық республикалық не болады, конкурс болады, соған дайындалып жатырмыз. Жалпы, дәстүрлі әннен бөлек тағы да әндер саласыздар ма сіздер? Эстрадалық бағытта деген секілді. Жоқ, эстрадалық бағытта шырқамаймыз. Біз заманауи домбырамен айтамыз, яғни заманауи композиторлардың өлеңдерін айтамыз. Аха, ол қалай болған сонда? Заманауи домбырамен заманауи композиторлардың өнері? Данес Рақышев деген кісілер бар. Махамы өзге ма қалай? Жоқ, махамы өзге емес. Жай жылдары не да? Бір ән орындап берсеңіз, мен толыққанды көз алдым елестете алмай тұрмын. Енді түсіндім, көз алдым, елестете алдым. Орындау да ерекше болды, өзінің бір атмосферасы бар, ерекше бір тұңғиық әлемге еніп кетесің. Өз алдына қиялдап, бір басқаша бір сезім тудыртады екен. Өзіңізге оралайық, Қылышбек. Жалпы, баянмен сіз қазіргі таңның өлеңдерін шырқай бересіз ба? Иә, қазіргі таңның өлеңдерін шырқаймын. Айта кетсек, батыстың дейік мысалға алып қарайтын болсақ. Эксперимент түрінде. Батыстың әндерін келмейді негізі. Баянға келу қиын. Жетісудың, Арқаның әндері келеді. Оңтүстіктің әндермелері жақсы келеді. Батыстың әндері келу қиын баянға. Шетелдік әндердің келуі қиын дейсіздер ғой. Жалпы менің айтып тұрғаным ойымдағы қазіргі таңда бір қызық көріп эксперимент жасайды ғой көбісі. Домбыра болсын, баян болсын, қай аспаптар келмейді?
қарама қайшы бұлшында контраст дейді ғой, батыстың әндеріне, шетелдік әндерге, соны эксперимент түрінде орындап іске асырады. Ол эксперимент жасап көрмедіңіздер ме әлі? Жоқ, енді кәсіби баянда оқымағаннан кейін шетелдің әндерін келтіру қиын бізге. Десек те дұрыс, осы бағыттарыңыздан да таймаңыздар деген келеді. Әрине, кейде достардың арасында болып жатады, дәл сондай өзге елдің жаңағы әндерін салып, ойнап жататын кездер болады. Десек те ұлттық болмысымызды ұмытпаған жөн. Жөн, әрине. Дегенмен енді ұмыт болып бара жатқан осы дәстүрлі әндерді өздеріңіз жиі айтып жүресіздер ма жалпы? Дәріптейсіздер ма жүрген орталарыңызда? Иә, әрине. Қаншалықты насихаттап жүрміз? Жалпы барлық ортада шырқай береміз, осы өзіміздің төл өнерімізді. Кез келген жерде. Кез келген ортада. Қай ортаға барсақ та, сол жерде жаңағы орындауға дайын тұрамыз, иә? Қолқа салса болды, иә? Автобуста кетіп бара жатқанда, автобуста. Ондай жағдай орын алмады ма әлі? Қоғамдық көлікте. Иә, бәрекелді. Мінекей осымен біздің уақытымыз да өз мәресіне жетіп қалды. Көп-көп рахмет келгеніңізге. Мінекей қымбатты көрермендер, бүгін сіздермен бірге болған біздің студиямызда Нұрсұлтан қаласында өтіп жатқан 40-шы республикалық конкурсында бірінші орын иегері SAS колледжінің 3-ші курс студенттері Қылышбек Сынабай және Жұлдыз Тұрғанбек. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Біздің өңіріміздің сіздер тамашалап отырған көрермендеріне өздеріңіздің ақ тілектеріңізді білдірсеңіздер болады. Қылышбек. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілеймін. Өмірде барлықтарыңыз бақытты болыңыздар. Жұлдыз. Жұлдыз. Әрбір арайлап атқан таңдарыңыз сіздерге бақыт пен шаттық сыйласын. Көп-көп рахмет. Ендеше осы көтеріңгі көңіл күйде осындай ақ тілектердің фонында біз сұхбатымызды аяқтаймыз.